Қазақстанның сыбайлас жемқорлыққа қарсы күрес тәжірибесі Еуропадағы қауіпсіздік және ынтымақтастық ұйымы мүшелерінің қызығушылығын туғызды. Бүгін ұйымның Венадағы штаб-пәтерінде жемқорлыққа қарсы құрылымдарды нығайту жөнінде арнайы отырыс өтті. Қазақстан делегациясын мемлекеттік қызмет істер және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігі төрағасының орынбасары Алик Шпекбаев басқарып келді. Шетелдіктердің назары Қазақстандағы жалпыға бірдей табыстарды декларациялау мен мемлекеттік қызметкерлердің жаңа этикалық кодексінің жобасына түсті. Алик Шпекбаевтың айтуынша, Қазақстанда адамдардың лауазымы мен дәрежесіне қарамастан сыбайлас жемқорлықпен күрес жүргізілуде. Ағымдағы жылы елімізде 6 жоғарғы дәрежелі шенеунікке қатысты 10 қылмыстық іс қозғалды. Жауапқа бұрынғы премьер-министр, облыс басшылары және бірқатар ұлттық компания жетекшілері тартылды. Сондай-ақ сыбайлас жемқорлық әрекеттеріне барған шенеуніктер мемлекеттік немесе басқа қызмет түрімен айналысу мүмкіндігінен айырылады.